Қалада жүріп жатқан құрылыстар мерзімінде аяқталуы тиіс. Алайда жоспарды орындаймыз деп уақыттың емес жобаның сапасын назардан тыс қалдырмау қажет. Біткен іскесін жүгіп, сынның астында қалмау үшін облыс басшылығы құзырлы орган өкілдері мен мердігерлерге қатаң талап қойды. Нұрақтөбе шағын ауданында 900 орында орта мектептің құрылысы кезең-кезеңмен жоспарлы түрде жүргізілуде. 2019 жылы басталған құрылыс келесі жылы аяқталады. Құны 1 миллиард 641 миллион теңгеге шаққан білім ордасы осы аудандағы 3 ауысымды мектеп мәселесін шешпек. Сонымен қатар Нұрақтөбеде тоқтап қалған көпқабатты үйлердің құрылысы жалғасып жатыр. Нұрақтөбе ауданында қазір 40 мың халық тұрып жатыр. Оның үстіне болашақта осыншама халық тұратын болады деп жоспарлануда. Жалпы негізінде мына салынған үйлердің сапасында, олардың мердігердің уақытында, қойған уақытында шамалы кішкене алшақтықтар болған. Бүгінгі таңда осының барлығы жолға қойылды. Ықшам аудандағы 3 қабатты 36 пәтерлі үй шілде айында аяқталып, баспана кезегінде тұрған азаматтарға беріледі. Көбі 2-3 бөлмелі пәтер. Бұл халықтың сұранысы, дейді жергілікті әкімшілік өкілдері. 2 бөлмелі, 3 бөлмелі үйлер. Бұрын енді сол үйлерде 1 бөлмелі үйлер болған, енді оны алатын адамдардың реті жоқ. Сондықтан қазір бүгінгі таңда алып отқан халықтың сұранысына байланысты мына пәтерлердің санын азайтқанменен көлемін көбейтіп жатырмыз. Қала ішіне келер болса, қазір жол жөндеу жұмыстары қызу. Күзде ақтөбеліктер сайрап жатқан асфальтпен қатынайды. Оған жаяу жүргінші жолы мен вело жолақтар қосылады. Бастысы жолдың сапасы. Ол облыс басшысының бақылауында. Қазір кейін көшесіне орташа жөндеу жүргізіліп жатыр. Ағайынды Жұбановтар көшесінен Сәңкібай Батыр даңғылына дейінгі аралықтағы ұзындығы 710 метрді құрайтын жол құрылысы тамыз айында аяқталады. 8-ші күтегі ауданда біраз жолдар жүріп келеді. Соның ішінде мына бірінші жобаны қазір сетіп болса дақылап. Соны алты жолақты көше болды. Қаражаттың жетіспеуінен қаланың қақ ортасындағы Астана паркіндегі құрылыс абаттандыру секілді жұмыстар тоқтап қалған еді. Енді міне мамырдың жаймашуақ күнінде қайта қолға алынды. Атап айтқанда құны 450 миллион теңгені құрайтын ашық аспан астындағы демалыс және спорт алаңының құрылысы басталды. Қыркүйек айында толық бітіреміз деген мердігерге аймақ басшысы жұмысты сапалы әрі заман талабына сай атқаруды тапсырды. Қала көшелерімен қатар көпқабатты үйлердің аулалары да жаңармақ. Мұңдасын Оразалин 11-ші шағын аудандағы нөмірі 19-ші үйдің ауласын абаттандыру және сол маңдағы мектепке дейінгі мекемеде басталатын күрделі жөндеу жұмысының жоспарын қарады. Бүгін аталған үй алаңын абаттандыру жұмысы басталды. Маусымда аяқталады. Онда футбол шағын алаңы мен көлік тұрағы салынады. Осы орайда облыс басшысы аулаларда заңсыз орналастырып, әрі қала келбетін бұзатын дөңгіршектерден арылу керек деді. Облыс басшысы Оңдасын Оразалин қала әкімі Асхат Шахаровқа жүргізіліп жатқан барлық құрылыс жұмыстарының сапалы әрі уақытында тапсырылуын қадағалауды міндеттеді. Гүлдара Жолжанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.